Тақырып бір. Күрделі құрылыс. Халық шаруашылығының бір саласы ретінде. Күрделі құрылыс ұлттық экономиканың басқа салаларының дамуына шешуші рөл атқаратын және ел экономикасының дамуы тәуелді болатын ірі өнеркәсіп саласы. Күрделі құрылыс қамтамасыз етеді негізгінің үздіксіз өсуі мен жаңаруы өндіріс қорлар, сондай ақ негізгі өндірістік емес қорларды. Құру утилита мәжелі. Негізгі құрылыс топтарының бірі тасымалдау құрылыс. Ол ғимарат көпірлер, тоннельдер, автомобиль және темір жолдар. Кез келген ғимараттар мен құрылыстарды салу кезінде кездесу жұмысының екі негізгі түрі жүзеге асырылады. Олар жалпы құрылыс немесе ерекше. Құрылыс жұмыстары топырақ, тас, бетон, темір бетон, құрастыру, әрлеу, шатыр, оқшаулау жатады. Өндірісті ұйымдастыру әрекеттердің жиынтығы болып табылады. Еңбек процестерін ұтымды үйлестіруге бағытталған. Мақсатында өндірістің материалдық элементтерді жетістіктері ең қысқа мерзімде берілген тасымалдар тиімді материалдық техникалық ресурстарды пайдалану. Өндірісті ұйымдастыру негізгілерді қамтиды: өндіріс, құрылыс монтаж жұмыстарын орындау және көмекші ол бөлшектерді, бұйымдарды, құрылымдарды өндіру. Қызмет көрсету саласы ол бізде көлік, энергиямен қамтамасыз ету, сондай ақ басқару процестері. Олар үйлесімді байланысты бір бүтіннің сілтемелері. Жоспарлау бағыттарды, мақсаттарды анықтау, пропорциялар, мерзімдер, нақты сапалық және сандық құрылыс көрсеткіштері.
тақырыптың негізгі ұғымдары: күрделі құрылыс, қайта құру, кеңейту, топтар құру, жалпы құрылыс және арнайы жұмыстар ұйымдастыру, жоспарлау болып табылады. Жол құрылысы жұмыстарының түрлері. Астында құрылысты ұйымдастыру, жұмыстарды орындау тәсілін, еңбек және материалдық техникалық ресурстардың саны мен орналасуын, олардың өзара әрекеттесуін және оларды пайдалану тәртібін, сондай-ақ құрылыстың бүкіл кезеңінде оларды басқару жүйесін анықтайтын шаралар кешенін түсіну. Жол құрылыс жұмыстарының бір қатар ерекшеліктері бар. Олар мыналарды қамтиды: құрылыс жұмыстарының екі түрінің де, өндірілетін өнімінің де күрделілігі мен әртүрлілігі, үлкен ұзындық және жұмыс көлемі мен түрлерінің біркелкі бөлінбеуі, табиғи факторларға тәуелділік, құмның тастың, құрастырмалы құбыр конструкцияларын және басқа материалдардың көп мөлшерін өндіру, өңдеу, пайдалану, орнына жеткізу қажеттілігі. Жол құрылыс жұмыстары сызықтық және шоғырланған болып бөлінеді. Сызықтық ұзындық бірлігіне шамамен бірдей көлемдегі жұмыстарды қамтиды. Оларға мыналар жатады: жол сызығын тазарту, аласа жағалауларды орнату және таяз қазбаларды игеру, негіздер мен жабындарды орналастыру. ТО бағытталған үлкен көлемі қысқа ұзындықтағы жолдың жекеленген учаскелерінде шоғырланған жұмыстар жатады. Бұл биік жағалауларды салу және терең ойықтарды игеру, жасанды су өткізгіш құбырларды салу және олардың айналасына конустарды толтыру. Жол жұмыстары сызықты түрде созылған. Сондықтан жұмыстарды орындау әдістеріне және құрылысты ұйымдастыруға ерекше талаптар қойылады. Құрылысты ұйымдастыру міндеттерін орындау үшін жұмыстың барлық түрлерінің көлемін анықтау, қажетті құрал-жабдықтарды таңдау, орындау, мерзімдерін есептеу, технологиялық карталарды жасау және жұмыс әдісін таңдау қажет.
Сызықты ұйымдастырудың екі негізгі жолы бар. Ол жол құрылыс жұмыстары, желілік және желілік емес. Кірістірілген әдіс. Өндіріс ұйымдары салынып жатқан жолдың трассасы бойынша бір бағытта қозғалатын мамандандырылған бөлімшелер жүргізетін жолдың толық аяқталған учаскелерін тең мерзімге қалдыратын жол құрылысы жұмыстарын үздіксіз және біркелкі өндіру әдісін атайды. Ағын әдісінің негізгі көрсеткіші оның жылдамдығы болып табылады. Ол мына формуламен анықталады. Мұндағы L ол салынып жатқан жол учаскесінің ұзындығы. T құрылыс кезеңінің күнтізбелік күндерінің саны. TPN ағынды орналастыру уақыты күндер. TB құрылыс кезеңіндегі демалыс және мереке күндері. TPR метеорологиялық жағдайларға сәйкес бос тұру уақыты. Ағынсыз әдістер жол құрылыс ұйымдары сирек пайдаланады. Оларға мыналар жатады. Өндірісті бөлек ұйымдастыру әдісі және күрделі емес желілік әдіс. Өндірісті бөлек ұйымдастыру әдісі әрбір процестің өз бетінше жүзеге асуы болып табылады. Ол шағын нысандар үшін қолданылады. Күрделі емес желілік әдіс бұл жол төсемінің құрылысына бір жыл қалғанда жер асты қабатын су өткізгіш қабырларды және дренаждық құрылымдарды тұрғызу. Оны желілік әдіспен бөлек салу.
жұмыстың осы немесе басқа әдісін таңдау жұмыс көлеміне құрылыстың мерзіміне жол құрылыс машиналары мен жабдықтарының материалдар мен еңбек ресурстарының болуымен анықталады. Өндіріс технологиясын негіздеу жол құрылысы жұмыс істейді. Сәйкес, сол жол құрылысы жүргізілуі тиіс құрылысты ұйымдастыру жобасы оның келесі бөлімдері бар. Құрылыс жағдайларының сипаттамалары, дайындық кезеңдегі іс-шаралар, жұмыс көлемі мен орындау мерзімдері, жұмыс өндірісінің әдістері, жұмысшыларға, жол құрылыс техникасына және материалдарға қажеттілік. Құрылысты ұйымдастыру жобасы негізінде А жұмыс өндірісінің жобасы. Онда келесі негізгі жұмыстар белгіленген. Алдағы жылға арналған жол құрылыс жұмыстарының көлемі мен сипаттамасы. Шоғырланған жұмыстарының аудандары мен көлемдерін анықтау. Ағын жылдамдығын есептеу және олардың құрамын анықтау. Әрбір жұмыс түрі үшін жұмысшыларға, станоктарға, құрал-саймандарға, жабдықтарға, отынға және басқа материалдарға қажеттілікті анықтау. Жол учаскелерінің құрылысын аяқтау мерзімдерін есептеу, карьерлік шаруашылықтар мен басқа да қосалқы салалардың жобаларын әзірлеу, құрылыстың желілік күнтізбелік кестесін жасау, материалдың барлық түрлеріне қажеттілігін еркін есептеу.
Жол құрылыс жұмыстары дайындық және негізгі болып екі топқа бөлінеді. ТО дайындық жұмыстары мыналарды қамтиды: техникалық, ұйымдастырушылық, өндірістік, шаруашылық дайындық, кесу және оны бұталардан тазарту, діңгектерді жұлу және өсімдік қабатын жою және тағы басқа жұмыс мыналарды қамтиды. Жасанды дренажды және су өткізгіш құрылыстарды салу, жер асты қабатын салу, жабын төсеу, әрлеу жұмыстарды және жолды ретке келтіру. Жол жұмыстарына қатысты технология жол салу мақсатында белгілі бір реттілік пен режимде орындалатын топырақты, құрылыс материалдарын және жартылай фабрикаттарды өңдеу және жылжыту, оларды жол құрылыстарында құрастыру және өңдеу әдістері мен әдістерінің жиынтығы. Жұмыстарды өндірудің қабылданған технологиясы климаттық маусымдық, гидрологиялық, ауа райы, топырақ және басқа да жергілікті жағдайларға сәйкес болуы керек. Бұл ретте заманауи техниканы, технологияны пайдалана отырып, қол еңбегін барынша азайту арқылы барлық жол құрылыс жұмыстарын кешенді механикаландыру әдістерін кеңінен қолдану қажет.
құрылыс кезінде ең үлкен нәтижеге қол жеткізуге болады, егер дұрыс таңдалған жол машиналары орындалатын жұмыстардың көлеміне және құрылыс мерзіміне негізделген. Жеке құрылыс процестері үшін машина жинақтарын таңдау жетекші машинаны таңдаудан басталуы керек. Ол жоғары өнімділікті және жұмыстың ең аз құнын, соның ішінде осы жинаққа кіретін басқа машиналарды қамтамасыз етуі керек. Жүргізуші машинаны ұтымды таңдау бойынша алдын ала ойлар үшін жер қазудың ең жоғары құны самосвалдармен тасымалданатын экскаваторлармен топырақты қазу кезінде, содан кейін топырақты қырғыштармен қазу және жылжыту кезінде және бульдозермен ең арзан қазу кезінде алынады деп болжауға болады.
тазалап жол белдеуі, жер асты қабатын егжей тегжейлі бөлуге кеш көшіңіз. Ол әр 20-50 метр сайын төсеніштің негізгі өлшемдерін көрсететін белгілерді орнатудан тұрады. Оның көмегімен жолдың көлденең профилін заттай қайта шығаруға болады. Биіктік белгілері қазба жоғалығын тыс қайталануы керек. Ентілерді бұзған кезде топырақтың шөгуі үшін биіктік шегін қамтамасыз ету қажет. Жағалаудың беткелерінің төменгі жағында және ойықтардың шеттерінде еністердің бағытын көрсететін беткелер орнатылады. Төменгі қабаттың құрылысы гранулометриялық құрамымен, физикалық, механикалық қасиеттерімен және жер асты қабатының тұрақтылығы мен беріктігіне әсер ететін қоспалардың болуымен анықталатын қолайлы топырақтан ғана жасалады. Топырақтың қозғалу бағытына байланысты үйінділерді салу және қазбаларды игеру кезінде көлденең, ойлық және аралас әдістер қолданылады. Топырақ қозғалысының көлденең әдісі бүйірлік қорлардан, үйінділерден салуда. Бойлық әдіс қазбадан алынған топырақты үйіндіге жылжытқанда, ал аралас әдіс бүйірлік қорлардан топырақ белгілі бір жерге шоғырланған кезде қолданылады. Көлденең жылжыту арқылы жағалау орны, содан кейін бойлық тасымалдау арқылы төсеу орнына жеткізіледі.
төменгі топырақта қабат-қабат нығыздау үшін жерасты роликтерін салуға арналған қосалқы машиналар құрамы, тығыз топырақта құпсытуға арналған жыртқыштар, жағалаудың бетін профильдеу және қорықтың беткейлері мен түбін жоспарлауға арналған грейдерлер, автосамосвалдармен жеткізілетін топырақты тегістеуге арналған бульдозерлер мен автогрейдерлер, батпақтардың қиылысында немесе тік беткейлерді бар сайда жер асты қабатын салу кезінде топырақты қабат-қабат толтыруды жүзеге асыру мүмкін емес. Бұл жағдайда толтыру басынан бастап дизайн белгісіне дейін жүзеге асырылады. Жағалауды орналастырудың бұл әдісі төбені басынан толтыру әдісі деп аталады. Бұл әдістің кемшілігі бүкіл жағалаудағы топырақты тығыздау мүмкін еместігі болып табылады. Бұл кемшілікті жою үшін жағалауды толтырудың аралас әдісі қолданылады. Оның мәні басынан төгілу және қабат-қабат демпингтің комбинациясынан тұрады. Бульдозерлер олар бүйірлік қорлар топырағынан 1,5 метрге дейін жағалауларды салуда негізгі машиналар ретінде қолданылады. Биіктікте топырақтың бульдозермен көлденең қозғалысы топырақты қырғыштармен немесе самосвалдармен ұзына бойымен тасымалдаумен үйлеседі. Олар жағалаудың жоғарғы бөлігінен жобалық белгілерге дейін толтырады. Топырақтың бойлық қозғалысы 100-150 метрден аспайтын қашықтықта шоғырланған қорлардан немесе дамыған қазбалардан бульдозерлермен жүзеге асырылуы мүмкін. Жер асты қабатын салу үшін экскаваторлармен жабдықталған экскаваторлар, драглайн және алдыңғы күрекпен жабдықталған техникалар қолданылады. Орман жолдарын салуда негізінен экскаваторлар қолданылады. Сырттан әкелінген топырақтың бөгеттер батпақты жерлерде және жергілікті топырақты жағалауды толтыру үшін пайдалануға болмайтын жерлерге салынады. Экскаватор мен автосамосвалдарды қолдану арқылы жер асты қабатын салудың технологиялық кезектілігі келесідей. Олар карьерді игеріп, топырақты экскаватор мен самосвалдарға тиейді. Автосамосвалдар топырақты төсеу және түсіру орнына жеткізеді. Жерді автогрейдермен немесе бульдозермен тегістеңіз, топырақты роликтермен тығыздау, автогрейдермен жер асты қабатының бетін профильдеу.
жол төсемінің құрылысы. Жол жабынының құрылысы бойынша жұмыстарды бастамас бұрын ретрансляторлардан жерасты қабатына дейінгі пикеттерді қалпына келтіру, жерасты қабатының жобаға сәйкестігін тексеру қажет. Жол төсемдерін салу кезінде олардың кедергісіз ыдырауын және жабын қабаттарының жобалық қалыңдығын қамтамасыз ету үшін жол төсеміне құрылыс материалдарын дұрыс төсеу маңызды. Жол төсемінің қабаттарының қалыңдығы техникалық шарттарға сәйкес құм үшін 30 см-ден аспау керек. Статикалық роликтермен тығыздалған кезде қиыршық тас пен қиыршық тас үшін 20 см-ге дейін болуы керек. Егер құрылымдық қабаттың қалыңдығы үлкен болса, онда ол екі қабатқа бөлінеді. Тротуардың сондай жерасты қабатының құрылысы жол құрылыс машиналарының жиынтығы жүзеге асырылады. Олар жақсартылған, өтпелі және төменгі жағындармен салынған. Қара жолдар жол топырағына құм, саз, қиыршық тас және басқа да қаңқалық қоспаларды қосу арқылы жақсартады. Ондайлы топырақ қоспасын алу үшін топыраққа құм және саз қоспаларды енгізіледі. Қара жолды ең сапалы жақсартуға қаңқалық тас қоспаларын енгізу арқылы қол жеткізіледі. Тақырыптан кейінгі сұрақтар.